Ал Үндістанда құдыққа түсіп кеткен 2 жасар баланы құтқару операциясы 3-ші күнге ұласты. Білдіршін алдымен 10 метр тереңдікке, содан кейін тағы 30 метрге құлап кеткен. Құтқарушылар шұңқырға оттегін жіберіп, баланы шығарып алу мақсатында оның жанынан тағы бір ұңғыма қазып жатыр. Арнайы камера арқылы сәбидің тыныс алып жатқаны анықталған. Оқиға елдің оңтүстігіндегі Тамил Наду штатында болды. Кішкентай Суджит Уилсон балаларымен көшеде ойнап жүріп, қараусыз қалған құдыққа түсіп кеткен. Анасы олын бастапқыда өз күшімен шығарып алмақ болады. Алайда оның бұл әрекетінен ештеңе шықпаған. Оқиғаға байланысты Үндістандағы қоғам белсенділері пайдаланылмайтын құдықты ашық тастап кететіндерге айыппұл салуды ұсынып отыр.